Сәлем достар, сіздермен бірге Біліп жүрем канал. Біз бүгін достар сіздермен топ 5 планермен тығылатын әдістерді үйрететін боламын достар. Ұнаса лайк басып, мен каналыма тіркеліп отырыңыздар достар. Ал ендеше кеттік, бастайтын боламыз достар. Достар, енді міне бірінші әдісіміз ол мына Clock Tower'дегі башняны көрдіңіздер, соған баратын боламыз. Үш секіреміз, барамыз. Сол башняға барамыз достар. Мына жақтан мені атып жатыр. Сол башняға барамыз достар. Clock Tower'де орналасқан башня. Төбесіне шығып аламыз. Зонада келіп қапты. Достар, осы жеріне түсеміз. Міне, осы жеріне түсеміз да. Отырып аламыз, өйстіп отырып аламыз. Ешкім көрмейді сіздерді достар. Өйстіп ата бересіздер достар. Ал кеттік, енді екінші әдісімізге кеттік достар. Енді достар, екінші міне мынау Кататуодағы мына ангарды білетін шығарсыздар достар. Осыған секіретін боламыз достар. Осыған секіреміз. Түсесіздер достар осыған. Міне отырып алып осы жерде адамдар келсе осы жерден ататын боласыздар достар. Мен осы әдісті қолданамын достар, өте жақсы әдіс. Ал кеттік, енді үшінші әдіске көшетін боламыз достар. Ал енді достар, үшінші әдісіміз ол мына тастың үстінен осы факторидің жанындағы тастың осы мына бірінші емес, екінші тастың үстінен ана факторидің төбесіне түсетін боламыз достар. Ал кеттік, ендеше бастаймыз. Бұл жақта тығылып отқан адамдарды өлтіруге де болады. Өзің зонада болса, осы жақта лутать ет, осы жақта отыруға да болады достар. Осыны қайталап көріңіздер достар. Ол бұл осы жақта тығылып отқан адамдарды өлтіріп алу керек. Мына жақта адам жоқ екен. Ал енді үшінші әдіс ұнаса, ал енді кеттік, төртінші әдіске кеттік достар. Ал енді достар, төртінші құпия жеріміз осы жаңа тура сол тастың үстінен анау дәу үйге секіретін боламыз. Сол үйге секіретін боламыз. Ал кеттік ал. Сол үйге түсетін боламыз. Міне, осының үстіне отырып или жатып аласыздар да. Ана үйлерді дәлдеп, сол жақтан адамдар қай жақта, адамдар қай жақта жүрсе, сол жақта ататын боламыз достар. Ал ендеше төртінші әдіс ұнаса, енді бесінші әдіске кеттік достар. Ал енді достар, соңғы бесінші ол әдісіміз ол Бимасакидағы мына жерде пиктен бұрылатын канатканы ненің. Ал осы жерден секіретін боласыздар достар. Міне бүйтіп секіресіздер. Анау картинканың үстіне түсесіздер достар. Сол өте жақсы әдіс достар. Сол өте жақсы әдіс достар. Бүйтіп түсесіздер достар, өйстіп бұрылып. Өйстіп түсеміз міне достар. Өйстіп түсіп аласыздар. И жатып алсаңыз, мына тесікке түсіп кетпейсіздер, қорықпаңыздар достар. Мына тесікке түсіп кетпейсіздер. Өйстіп келген адамдарды бүйтіп ата бересіздер достар міне. Мына жақтан қарап тұрып, и жатып ала аласыздар достар. Мына тесікке түсіп кетпейсіздер ешқашан. Оны қорықпаңыздар, бұл текстурасы өзі сондай. Мен сіздер үшін достар өте қатты тырыстым. Енді сіздер мені қолдап, комментарий жазып, каналыма тіркеліп, лайктарыңызды басып достар, мен каналыма тіркеліп сөйтіп кетіңіздер достар. Ұнаса лайк басып каналға тіркеліңіздер. Сіздермен бірге болған Біліп жүрем каналы. Сау болыңыздар.